Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаттары Маңғыстау ауданының тұрғындарымен кездесті. Жиында елбасы жолдауының басым бағыттарына, оның ішінде әлеуметтік қамсыздандыру саласына баса назар аударылды. Атап айтқанда, зейнетақы, жалақы, денсаулық сақтау, білім беру салаларының қол жетімділігін арттырып, азаматтардың әл-ауқатын жақсартуға ерекше мән берілді. Сондай-ақ, депутаттарды аудан әкімі Маңғыстау ауданына 90 жыл мерейтойлық медалімен марапаттады. Ең басты мәселе әлеметтік жағдайы осы біздің халқымыздың қарастырған елбасының осы тапсырмасы. Оның барлығы енді елбасының жанында 6 жылдай жүрдім, мен білесіздер, қауіпсіздікті қамтамасыз етіп. Оның барлығы шешіледі, оны шешетін біз.